сәлеметсіздер ме, балалар? Біз бүгін сіздерге таңғы ас әзірледік, Наргиз екеуміз. Ең бірінші жұмыртқаны алып, жуып алдық. Сода мен, губка мен тазылап жуып алдық. Ол дүкеннен келгеннен кейін ол кір боп келеді. Сол үшін жуу керек оны. Одан кейін пияз аршыдық, бір пияз. Бір қызанақ алдық, бір болгар бұрышын алып, бәрін жуып, дайындап, тазалап, одан кейін төрт бұрыштап турадық, иә? Укропты ұсақтап, турап, дайындап қойдық. Ыдысымызға ең бірінші май құйдық. Майды қыздырғаннан кейін пиязды салдық. Пияз кішкене қуырылғаннан кейін болгар бұрышын дайындап қойған. Содан кейін қызанақты салдық, біраз қуырып алдық оны. Одан кейін орындарын ашып-ашып, бізде ыдысымыз үлкен болғаннан кейін біз 6 жұмыртқа дайындадық. 6 жұмыртқаны жан-жағына жарып салдық. Одан кейін тұздадық бәрін. Тұздап, қақпағын жауып, 4 минуттай пісіріп алдық. Одан кейін қақпағын ашып, үстіне не септік? Укроп септік. Сонымен асымыз, таңғы асымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздерге ұнады деп ойлаймын.